семейдегі теміржол рельстерінің жалпы ұзындығы он бір шақырымды құрайды шойын жолдың бұл бөлігі алғашында қаланың шетінде болатын тұрғындар санының өсіп аумағының ұлғайуына байланысты бүгінде шаһардың ортасында қалып отыр бұл ретте тұрғындарда өткелдердегі ескертулер мен белгілерді елемеулері салдарынан пойыз астына түсу жағдайлары кездеседі 2022 жылы семей жер, полиция бөлімі қызмет атқару учаскесі бойынша төрт адамға пойыз қағу фактілер орын алды оның екі фактісінде адам қазасы болды жәнегі бұл жағдай адамның теміржол арқылы өткен ережелерін сақтамауы болып саналады және де бір жағдайда адам масаң күйінде теміржол арқылы өткендіктен пойыздың астына түсті әкімшілікке және де теміржол организацияларына әрдайым ұсыным хат жолдаймыз теміржол Темір теміржолда адамдар өтетін қауіпті жерлерді қоршау бойынша негізі көпір астымен немесе көпір астымен арнайы өткелдер негізі оны қарастыру керек халық көп жүретін теміржол өткелдерінің бірі жансая базары мен мұхтар әуезов атындағы педагогикалық колледжді байланыстыратын шұғаев көшесінде орналасқан тұрғындар пойыздар кезегін күтіп немесе маневр жасаған уақытта оның астымен өтіп жатады түсірілім барысында асыққан адамдардың қауіпсіздікке мүлдем мән бермейтіндігін байқадық мынаада негізі ана пойызд тұрғанда ана көбі пойыздың астынан шығып кетеді үстінен жарай жүрсе бір сәрі ғой а астынан өтеді біз әйтеуір күтіп тұрамыз пойыз жиі тұрады оған жастар нетпейді ана астынан өтіп кетеді ол қауіпті ғой өмір үшін енді мына арада мысалға поыздар келеді де мынада кеп тұрады ғой бізде солрда адамдар көп бөгер қалады осырады арада айналып өтуге ар жақтан пробка бізде қаланбай жатыр дуатовада переездміз шабылып қалады мен кейбір адамдар болады астынан өтіп кетеді үстінен өтіптады бірақ енді опасно ғой все таки өз өмірде семей қаласының тұрғындары қайғылы жағдайлардың қаупін азайту үшін мәселенің шешімін ұсынды ну приходится и вот частенько стоим здесь ждем міне біз мұнда жол ашылған жиі күтеміз паровоздардың астынан өте алмаймыз қорқынышты мұнда қанша жағдайлар болды адамдар қайтыс болды мұндай жағдайлардың амалын табу керек не жер үсті немесе жер асты өткелін орнату керек желательно подземных сделать больше Жерас асты жасаған жөн жер үсті әсіресе егде жастағы адамдар үшін қиын семей станциясындағы желілік полиция қызметкерлері қала тұрғындарын темір жолдан өткен кезде қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырады ал тұрғындардың сөзінен түйгеніміз ескертулер бүгінде аздық етеді қалыптасқан жағдайды сараптай отырып қазақстан темір жолы нақты шешім қабылдап тұрғындардың қауіпсіздік үшін инфрақұрылымды жаңғыртып жаңа өткелдер салатын уақыты келді шолға сұлтанмахмұдова ерасыл дүйсенбеков Файдос айтқалиев семей телеарнасы